Қарағанды облысының Ағадыр кентінің құрылғанына биыл тұп-тура 85 жыл толып отыр. Іргесі өткен ғасырдың 30-шы жылдары Қарағанды Мойынты теміржол құрылысының бойында Ағадыр станциясының ашылуына байланысты қаланған болатын. Мұнда 1937 жылдан бастап паровоз депосы ашылып, ел қоныстана бастаған. Қазір 12 мыңға жуық халқы бар. Елді мекен әлі де 9 жолдың торабында тұрғанымен мақтанады. Ағадыр тоғыз жолдың торабы, темір жолдың бойында тұрған кент. Өткен кеткен жолаушылардың басым көбі Ағадырға кемінде жарты сағат аялдайды. Аты да сонымен танымал. Мерейтойдың қарсаңында алдымен темір жол саласына еңбек еткен жандар ұлықталып, құрметті темір жолшы Жақсылық Жұматаевқа ескерткіш тақтайша қойылды. Мұнан соң кент тұрғындары жиналған стадионға парашютшілер келіп қонып, олар көпшілікті мерейтойымен құттықтады. Рас, мұндай бірегей құттықтау кент тұрғындарына тосын сый болған. Приземлились целые, здоровые. Барлығымыз аман есен қондық. Жоспар жүзеге асты. Жел екпіні қатты болып, кедергі болғаны рас, бірақ халық ерекше ықласпен қарсы алды. 85 жылдыққа арналған кеш кент тарихынан сыр шертетін қойылыммен басталып, концертке ұласты. Бұл күні тұрғындардың көңілін жергілікті өнерпаздардан өзге облыс орталығынан келген әншілер көтерді. Астана мен Алматының екі ортасын жалғап тұрып, бүкіл пойыз, жүк пойызы, мынау жолаушылар пойызы Ағадыр станциясының үстінен өтеді. Сол ауданымызды қайтарып берсе дегендей, туған жерімізге тағзым етіп 85 жылдық үлкен той өткізіп отырмыз. Туған күнің құтты болсын Ағадырым. Дәл осылай басталады жаңа жырым. 12 мың халқы бар бұл Ағадырда жайнаған даласы мен жотағырын. Өзім осы Ағадырда тұрғаныма мақтанамын. Өзім 85 жыл тарихы бар, ежелден келе жатқан темір жол бойындағы дамып өркендеп келе жатқан елді мекен, келешекте кішкене мынау аудан болыватса, біз қуанышты болар едік. Бұдан бөлек қазақтың ұлттық ойындарынан жарыс ұйымдастырылды. Соның ішінде қазақша күрес көпшілікті тәнті етті. Республикалық жарыста ағадырлық Марлен Жанға бұл топ жарды. Ағадырда бізде спорт жоғары деңгейде қойылған, яғни ол күрес түрлері, футбол, тағы да басқа. Біз ауыр атлетикадан мықты-мықты әлемдік деңгейдегі спортшыларымыз бар. Осы жарысқа осы республика деңгейінде күрес жүрген барлық балуандар келіп жатыр. Осы облыс намысын қорғап жүрген. Ағадырда кезінде 20 мыңнан астам халық тұрған. Қазір 12 мыңнан асады. Жергілікті халық аудан атағынан айырылған соң кенттің жұтаң күй кеше бастағанын жасырмайды. Алайда жауаптылар шет ауданы бюджетінің үштен бірі осы кентке құйылады деп отыр. Бұдан бөлек кентке сыйлық ретінде ішкі жолдардың барлығы жөнделетін болды. Мысалы, өткен жылы ауыл ел бесігі аясында кентте 400 миллион теңгеге 8 жоба іске асырылған. Жауаптылар мұндай жұмыстар жалғасын табады деп сендіреді. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, Хабар 24.